Assalomu alaykum do'stlar, qalaysizlar? Qazaqcha kanalga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugun jekshanba, tongi soat 7. Altjarimda turdim, mana uni olganga dein soat 7 bo'ldi. Men bizning tulpar las bo'lib jatir, las bo'lganda layda, endi tun kishkina jilib, yerib tepgan tuz qumdari yeritib yo'llarda. Son men osqay kirib oldim. Endi biz kecha komfortni o'chirib qo'yganmiz. Komfort zakaz bergan odam toza mashina kutib, bizda unda emas. Kunda 50 zakaz yasagandan keyin bizda mashina qaydan toza bo'lsin. Kunda zir-zir har yoqqa zir-zir ber yoqqa yuramiz. Toza yo'ldan yuramiz, yomon yo'ldan yuramiz, lay yo'ldan yuramiz, suv yo'ldan yuramiz. Sol uchun komfortni o'chirib qo'ydik. Bugunda o'chirib qo'yamiz, sebebi bugunda kun jilli, kaz juvayin desam, ne bo'lib tur. Qaytadan yomon bo'lib ketadi. Kaz juvam, ko'rsatsam qalay juvatini, biroq qanday muokaga borib jumayman. Odan keyin hozir biz zapravkaga boramiz. Zapravkaga borib, gaz barligini jasab olamiz. Kuni men taksovat etamiz. Zapravka benzin bor, sonda da bor. Quyib olamiz 2-3 mingga sebebi passajir men ketayotganda azayib kirib chiqayincha, kirib chiqsak bo'lami degan angumlar bo'lmoq uchun tangerteng quyib olamiz. Bo'lmaganda passajirlarga de ingayli bo'lish uchun. Alket temir tulparni o'taldirib qo'ygan, biroq buna qar bor. Menda shotka yo'q. Görük. Bunlar körünbit. Önce en taz alamasak kaçalım. Ege biz maşından kalayı tazalab alıp gereken kaysi görsetem sizlerge. Taksistlerge lifehack. Meki bizde mınanday şelek var. Şelek deyimiz var, vedro deyimiz var. Arkam her türlü aytat. Bizde osunday vedro var. Onu alamız. Onu alamız. Ondan keyin mana aparatqa baramizda. Osha aparatdan suv olib olamiz. 1 litr 15 tenge ekan. Astanada 10 tenge. Oslay maşinamızda niye bari 60 tengeye şayıp aldık. Juv aldım demeyeyim, şayıp aldık. Yeng negizgi yerleri, ayak tiydirip alatın yeri, ruçka ustaytın yerlerin barlığını juv koyduk. Şimdi Kuday kalsa benzin koyamız. Odan keyin jumuska girsem saat 17'den 21 minut kettik. Al kettik, hareket yazayık. Bugün 5. çisil oken. İki dostlar, zapravkaya geldik. Hazır bir 2000'a kıyamız. Benzinimiz var, negiz jetpey kalama deyip oturum da. Günü boyu osu zapravkaya köngül bölmeydin deyim. Rahattanıp jumıs deyim deyim. Deyip jatım, tanertenimde hazır. Zapravkanı bir 2000'a kıyamız. Sodan keyin osu zapravkadan bir kofemin bir dene alıp olsap, tanğı şay dişken jokuz. Sol bizge zavtırk boladı. Neki dostlar biz
Kofemizi de alıp aldık. Sendiçimizi de alıp aldık. Şimdi jumis başlasak boladı. Ya bismillah. Dostlar, birinci zakazımız geldi bizge. Bismillah, 200 koeficientten kabuldaymız. Al kettik. Dostlar, münege kazır kurstum. Şimdi bay. Tarif degen yeri var. Tarifte tek kana ekonom kosulup tur, komfort töşürüp koyganız. Sebebi bagana maşinanın taza eместиги. Dostlar, mineki negizi mınau 2 minuttan ötti платное ожидание. Отмена не повлияет на активность. Негизи отмена жасасак болот, бирок мындан караңызда оплата картой биринчиден, экинчиден мына жерде бизде хорошо, ой, здравствуйте, хорошо выхожу деп жазып койду. Энди соған отмена жасауға кішкене адам ұялып тұр. Достар, біз екінші заказды алып келдік, екінші тапсырысты, бірақ бізде қазір тапсырыс түспей жатыр. Шетте емеспін, ортадамын. Мынау заказ түспейтін жер дейтін емес, орталықта тұрмын. Білмеймін, тапсырыс түспей жатыр. Онда біз қазір тапсырыс түскенге дейін біздің таңғы сэндвич пен кофемізді ішіп аламыз. Одан кейін қайтадан жұмыс бастаймыз. Ал кеттік. Dostlar, biz kofemizde ışıp biter bitmez zakaz tüsüp kaldı, zakazga geldik mineke. Dostlar, mineke kazır üçüncü tapsırsı alıp geldim. Barlık pasajları osulay bolsa koya. Angimelesi barlığın aytı, köngül köyü küştü, menikinde kötörüp kettü. Künde 50 pasajları osunday bolsa 50 emes 100'ün jasağın geledi o. 100 tapsırsı jasağın geledi. Jok, bizde пассажирлер а үйінде былай шығады да, содан кейін бізбен төбелесуге дайын тұрады. Олар білмейтін де 50 сондай адамды апаруымыз. Олар ойламайды ғой, тек қана бүгін мен апарады болды бітті деп ойлай ма, білмеймін. Одан кейін нервті бұзып былай түсіп кетеді. Барлықтарыңыз осылай болыңыздаршы өтініш. Бүтін бүгін воскресенье, барлығы демалып жатыр ғой деймін. Оянсаңыздаршы, ей, тапсырыс беріңіздер. Маған тапсырыс түспей жатыр. Хотя ғана базарға баратындар болушы еді ғой. Қайда кетті барлығы? Ұйықтап қалған жоқсыздар ма? Сағат 8:30 болды. Достар, біздің бір жолаушымыз оянды, заказ берді. Кеттік, алып кетейік оны. Достар, мен сіздерге айттым ғой, рынокқа келеді адамдар деп. Мінекей, Михайловский рынокқа келді. Мені естіп қойды ғой деймін осы. Менің жолаушыларым. Заказ шықты, да, кеттік. Достар, мінекей тағы бір тапсырысымызды алып келдік. Бұл кісі де көңіл күйді көтеріп түсіп кетті. Машалла. Осындай пассажирлер көп болса екен ғой, иә. Шаршамайсың ғой. Шаршағанды білмейсің ғой, осындай пассажирлер көп болса. Осындайларға 5 қойып, готовын бас жібересің. Сонымен бітті. 5 тапсырыс бізде. Бізде қазір тапсырыс. О! Мінекей. Достар, мынау мені дұрыс көрсетпей тұр да, мені как будто жолда көрсетіп тұр, а так мен мына парковкадамын, осы юбилейнийнің парковкасындамын. Ал мына жерде менде жазып тұр.
Здравствуйте, вы где стоите? Я на парковке, где Баханды, бургерная. Я тоже, где Баханды, прямо перед Баханды стоит все. Ок, ты в жаз, да? Брак, уже бегишкин жоу. Не Баханды. Достар, мен 11-ші тапсырысты алып келдім. Алып келсем, мына плюс 9 болып қалды. Менде негізі 14 еді ғой. Не бұл деп қарасам, брендинг. Бүгін уақыт екен. Негізі тек қана брендинг емес, мынаны қараңыздар. Мен что-то кеше көрген, бірақ ұмытып кетіппін. Фотоконтроль машина дейді. 32 минут. Қазір түсірмейтін болсақ, бітті сонымен. Қазір түсіріп қояйық. Бізді қазір мынау Қарағандыда фотоконтроль тез өте ме деймін иә. Астанада ой ремень безопасно көрінбейді, сиденье алдына жылжымаған, багажник дұрыс көрінбейді деп тырта беруші. Қазір тұрдым, бір заказ алып келмей өтіп кетті деген. Достар, осы Қарағандыда 99% бағана сіздерге көрсеттім комментарияны. Сұрайды, барлығы сұрайды. Мен арасында білмеймін, әлі менен сұрамағаны болған жоқ. Барлығы сұрайды. Переводпен бола ма? Можно с переводом? Өткенде біреу переводпен бола ма или 10 мыңға сдача ма деді. Оны мен перевод жасай салам деп сол ғана сұрады. Солай айтты. Қалған барлығы переводом можно оплатить, переводом. Қазір мені тағы жаздыр, переводом можно. Астанада ондай демейді. Отырадан Каспи скажите, Каспи номер можно деп. Ол жерде барлығы сұрайды адамдары да. Достар, бізде 20 тапсырыс қалды, 30 заказ болды. Сағат 6 болды. Біз үйге бір кіріп шық, бір кіріп шық. Міне, осы 6-ны қылдық. Енді 30 тапсырыс. Қазір 31-ді алдық. Енді Құдай қаласа 6 сағат ішінде түнгі 12-ге дейін 50 заказ үлгеретін шығармыз, иншалла. Ай, достар, ассалаумағалейкум. Күнде кеш болды. 8-ден 41 минут өтті. Бізде енді 41 заказ, әлі 9 заказымыз бар. Іш пісіп кетті. Достар, маған кішкене мотивация берсеңіздерші. Ана жерде подписация деген и лайкты бір басып қойсаңыздар. Мен кішкене горилла ішіп алған сияқты. Гориладан да күшті болады ол. Айтпақшы, достар, қазір мен көрсетемін. Мошенниктер пайда болыпты Яндексте. Қазір біздің бір Яндексте жұмыс жасап жүрген балаға түскен ол заказ. Қазір көрсетемін сіздерге. Сіздер алданып қалмаңыздар, абайлаңыздар. Ондай мошенниктер көбейіп жатыр қазір. Неге қараңыздар? Акиматтан, именно акиматтан или государственный бір жұмыс жасайтын жерлерден шығады. Мына қараңыздар, нам нужна доставка из магазина по списку на сумму не более 20 тысяч тенге. За доставку отдельная оплата 8500. Расчет наличный по чекам. Олар страшный, ақылды білмеймін, ақылдылар не үшін осындай мошенник болып кетеді. Сізге барасыз, бұл жерде қазір мошенничествосы жоқ бұл жерде. Сіз мына суммаға товар аласыз, енді басында жұмыс бастаған адам шынымен алданады. Мына суммаға товар аласыз, чекті, мынау 8500 теңге жасап аламын дейсіз. Негізі қазір 20 заказымыз 8000 шығып жатыр, кім алданбайды, бір заказбен 8000 теңге істеп аламын дейді да. Одан кейін алады, сосын бұл кісі алғаннан кейін сұрайды, сіз маған қазір 10000 теңге балансқа салып жіберіңіз, келгеніңізден кейін отблагодарю, немесе мынаны 10000 қып беремін дейді. Общий 30-40 мың ақша беремін, балансты салып жібер дейді. Сонымен сіз балансты саласыз, сонымен ұйықтадыңыз деген сол болады. Абайлаңыздар, жігіттер, мынандайларға абайлаңыздар. Ай, достар, мінекей сағат 23:53. Мен 10 минут бұрын заказды, 50-ші заказды істедім. Бонус бойынша. Негізі 52 тапсырыс жасадым. 2 тапсырысты тағы есептеген жоқ. Поддержкаға жаздым. Ответ 0. Ешқандай ответ жоқ. Как всегда, өздерің білгенде істейді. Ешқандай көмектеспейді. Ешқандай несі жоқ олардың. Жай ғана сол процентін алып жата береді олар.
Dostlar, mine giyim ben yendi 52 tapsırsam 11600 tenge bonu 50 tapsırsam. Kazı onu barlığını özlerinize görsetim. Ben şarşadım, maşinada şarşadı. Bugünge rasxot kazır aytam 277 km yürüpün. Bu degenimiz 28 litre benzin. Odan keyin sosun tangertengi tamak 9 tenge bolgan kofe men birge, kofe sandwich. Boldu, odan keyin bir garil aldım. 500 tenge son men 1400 ar jakta 28 litre benzin. Al kanca taptık kaysı görebiz. Dostlar, mineki 52 tapsırsımız 27083 tenge oldu saat. O ben saat jakın azak görüm bir kalat eken. 23.56. Ne bizden расход 277 километр. 15 saat машина отырып, сонда мен 15 saat жол жүрдүм. Рулде отырдым 15 saat. Ал достар, сиздер әлі де бұл каналға жазылмаған болсаңдар, жазылып қойыңыздар. Сиздер жазылып қойсаңдар, мен осылай шаршамаймын. Бодрый болып жүрем. Мотивация болады маған, энергия болады. Достар, келесі видеоларда кездескенше сау-саламатта болыңыздар.